Менің отаным Қазақстан. Отан мен үшін тек туған жер ғана емес. Мұнда менің балалық шағым, жастық шағым өтті. Менің отаным тарих пен даналықтың, рухани құндылықтардың мекені. Отан біздің анамыз сияқты. Оны туғаннан бастап жақсы көруге және қорғауға тиіспіз. Мен Қазақстанның кішкентай ғана бөлшегімін. Мұнда көптеген ұлттар мен ұлыс өкілдері тұрады. Бәрде ұлтына, діни көзқарасына қарамастан, салт-дәстүрінің алуан түрлігіне қарамай, бір шаңырақ астында ынтымақ пен бірлікте өмір сүріп жатыр. Отан өз-өзінен құралмайды. Ол адамдардан тұрады. Сондықтан да әр адам оны қорғау керек. Қазіргі күн Қазақстан берекі ордасына шарықтап отыр. Әркім өз қалаған еңбегін істеуге, оқуға, демалуға ерікті. Менің отаным сонау Каспийден басталып Алтай тауларына дейін созылып жатқан қасиетті өлке. Қазақстан тәуелсіздік жолында нелер көрмеді десеңізші. Еліміз басынан азапты, ашаршылықта, азшылықта, соғыста өтті. Мәңгілік жарықтауды армандаған қайраты ләзет Ербол сияқты аға апаларымыздың ұлт үшін өлімге де бастарын тіккен кездері болған. Туған елім өзіңнің жазираңды кездірдің, жайма шуақ көзімнің рахатын сездірдің. Туған елім гүл елім қасиетіңді білемін, өзіңе деп жүремін лүпілдеген жүрегім. Мен түнін сүйем, күнін сүйем, ағымды сүйем, асқартау гүлін сүйем, мен оның қасиетті тілін сүйем, мен оның құдіретті үнін сүйем. Бар жанын сүйемін, қыбырлаған, бәрі маған ұқсап беріп сыбырлаған жаным менің кеудемді жарып шықты бос торғай. Оның шырылдаған отан-отан бәрінен бейік екен, мен оны мәңгілік сүйем, отанды сүйем де күйік, отанды сүйем де күйік. Отаным туған жерім Қазақстан, ауыр күндер артта қалды азат ұшқан. Бүгінде ұландарын еркін көліп, көгінде қырандарын азат ұшқан. Кең байтап Қазақстан жасыл далам, көп қиындық көрсе де жасымаған. Татулық, бейбітшілік бастұраның, сондықтан еш бір дұшпан басынбаған.